Бүгін облыс әкімі Гүлшар Әбдіқалықова ақштың Қазақстан Республикасындағы бас консулы Эрик Майермен кездесті. Келер жылы екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толады. Кездесу барысында өңірді дамыту және Арал теңізінің солтүстік бөлігін қалпына келтіру жобасының жүзеге асырылуы, инвестиция тарту, экономикалық ынтымақтастық, денсаулық сақтау саласы мен гендерлік саясатта қаузалды. Біз Қазақстан мен Америка құрама штаттарының экономикалық, әлеуметтік салаларда қарым-қатынасын одан әрі дамытқымыз келеді. Коронавирус пандемиясы көптеген жоспарымызға кедергі келтіргеніне қарамастан, ауқымды мәселелерді жүйелі түрде шеше аламыз деп ойлаймын. Әсіресе аралды қайтару, экологиялық ахуалды жақсарту бойынша екі жақты жоспар құрудың маңызы зор. Сонымен қатар Қазақстандағы үш тұғырлы тіл саясатын біз де қолдаймыз. Қорқыт-ата университетінің ақшқа барып тіл үйреніп келген студенттері бар екен. Келесі жолы сол жастармен кездесуді жоспарлап отырмын. Айта кетейік, Америка құрама штаттары Сырдария өзені арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жобасына қаржылық қолдау көрсеткен дүниежүзілік банктың ірі инвесторы болып табылады. Тағы бір ақпар, қаңтар-қыркүйек айларында еліміз бен ақш арасындағы тауар айналымындағы Қызылорда облысының үлесі 660 мың ақш долларын құрады. Кездесу соңында облыс әкімі экономикалық тиімді бастамаларды қарастыруға дайын екенін жеткізді.